Жахандық сауда көлемі алдағы уақытта 40%-ға дейін кемуі мүмкін. Коронавирус дағдарысынан бүкіл әлем соққы алды. Бұл Қазақстанды да айналып өткен жоқ. Бірақ қиындықтарға қарамастан сауда саттық, инвестиция тарту тетіктері жетілдіре береді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен шетел инвесторлары кеңесінің отырысы өтті. Оған ірі шетелдік компаниялардың, халықаралық ұйымдардың, қазақстандық мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялардың өкілдері қатысты. Коронавирус дағдарысының салқыны тимеген сала жоқ. Осындай қиын кезеңде бізбен бірге болған компаниялардың барлығына алғысымды білдірем. Қызметкерлерді медициналық жабдықтармен қамтып, қаржылай көмек көрсетті. Жаһандық экономикада да тұрақсыздық байқалып отыр. Әлемдік экономика қысымға ұшырап жатыр. Сауда айналымы 7-10%-ға дейін қысқарды. Табыс 10.6%-ға кеміді. Ал біз өз тарапымыздан халықаралық сауда мен инвестиция бойынша әріптестікке қашанда ашықпыз.